Саламатсыздар ма? Кескіндердің түрі мен құрамын түрлендіру тақырыбы бойынша 3D SEO бағдарламасымен модельдеуді жасаймыз. 10-шы өзіндік жұмыстың бірінші нұсқадағы берілген сызба бойынша орындалатын тапсырма 3D модельді құру және көлбеу қиманы жасау қажет. 3D SEO бағдарламасын ашқаннан кейін 6 бұрышты призманы шығарамыз. 6 бұрыш призмадан кейін цилиндрді шығарамыз. Цилиндрді жоғары көтереміз. Оны қызғылт сары түске ерекшелендіреміз. Екі фигураның түсі екі түрлі болғаны бізге ыңғайлы болады. Енді 6 бұрышты призманың көлемін үлкейту керек, өйткені оның көлемі цилиндрден үлкен. Тура сызбаға қарап отырып, өлшемін турлап жасаймыз. Мұны айналдыра тексереміз. Призма мен цилиндрдің өлшемін сызбаға сәйкестендіріп жасау қажет. Өлшемге сәйкес екі фигура дайын болғаннан кейін екі геометриялық денені біріктіреміз. Кубты шығарамыз. Оны көк түске ерекшелендіреміз. Кубты шығарған себебіміз цилиндр ішінде ойықты жасауға қолданамыз. Қажетті формаға келтіреміз. Көк түсті фигураны турлап алғаннан кейін 3D SEO бағдарламасының оң жақтағы ең төмендегі бұрыштағы орналасқан батырманы басу арқылы бұру функциясын шығарып аламыз. Бұру функцияның көгін қолданамыз. Қажетті тұрысын тапқаннан кейін жоғарыдан тексереміз. Жылжыту арқылы өзінің орнына қоямыз. Көк фигураны цилиндрдің ортасына тура сызбада келтіргенде етіп қойып, үстінен тексеріп, қайшы батырмасын басып, қиып аламыз. Цилиндрдің ортасындағы ойық қиылды. Куб пішінін қайтадан шығарып, оны бұру функциясын турлап алғаннан кейін, қажетті орнына апарып, цилиндрдің үстіңгі кертігін қиямыз. Үстінен қарап тексеріп аламыз. Қажетті орынға орналасқаннан кейін қайшы арқылы қырқып, ол фигураны жоямыз. Міне бізде цилиндрдің үстіңгі кертігі қиылды. Сызбаға сәйкес фигура толық орындалды. Енді шаршы пішінін таңдап аламыз. Бұл шаршы пішінін біз қима жасайтын жазықтық ретінде қолданамыз. Қима жасайтын көк фигура берілген фигуралардан берілген екі фигура 6 бұрышты призма мен цилиндрден көлемі үлкен болу керек. Оны бұру функциясы арқылы қию жазықтығына келтіріп орналастырамыз. Қима жасайтын фигураны дұрыс орналастырғанымызды тексереміз. Оны жан-жақтан айналдыру арқылы тексеруіміз қажет. Қию фигураларымызды түске ерекшелендірдік. Қию жазықтығы, демек қию фигурасы дұрыс орналасты. Оған көзіміз жетті. Енді қию операциясын жасауымызға болады. Қайшы батырмасы арқылы қию операциясы жасалынды. 3D моделі құрылды. Көлбеу қимасы жасалынды. Бүгінгі сабаққа берілген тапсырма орындалды.